Бүгін Астанада экологиялық акция өтіп, оған қатысқан 3600 адам 100 тонна қоқыс жинады. 385 гектар аумақ қамтылды. Жуырда ғана мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев табиғатта қоқысқа жол жоқ бастамасын көтерген болатын. Бұл жалпыұлттық акцияға қатысушылар қоршаған ортаның жай-күйіне бей-жай қарамайтын азаматтар. Әсіресе елорда айналасындағы жасыл белдеуде қоқыстан тазарту өзекті. Күзгі экологиялық айлыққа біздің тілшілер де қатысты. Жалпыұлттық акцияға қатысушылар қоғам назарын экологиялық ахуалды жақсартуға аударуды, айналамызға қамқорлықпен қарауға үндеуді көздейді. Күнделікті өмірде полиэтилен өнімдерін тұтынуды азайтуға жет. Сонда ғана табиғатпен үйлесімде өмір сүру мәдениетін қалыптастырамыз. Елорданың экологиялық жағдайын жақсартуға, табиғатымызға ұқыпты қарауды насихаттауға, және осы табиғаттағы үйлесімді өмір сүретін қоғамның мәдениетін қалыптастыруға бағытталған. Қасымызда қоқыс жинайтын полигон бар. Сол полигоннан орманның ішіне ұшып жатқан полиэтилендерді жинау үшін шықтық. Дамыған мемлекеттер үлгісімен елімізде полиэтилен қолданысын кезең-кезеңмен шектеуде. Ірі сауда орталықтары оның орнына баламалы қаптамаларды ұсына бастады. Соңғы жылдары орман, дала мен өзен арналары үшін бұл мәселе өзекті. Астана жастары ұйымынан атынан келіп тұрмын, волонтер ретінде 5 минуттың ішінде бір қапшық жинап не мусорларды. Енді бұған біз кінәлі өзіміз ғой. Дұрыс жинамаймыз, дұрыс салмаймыз. Біздің негізгі мақсатымыз ата-бабаларымыз айтқандай, бір тал жұлсаң 10 тал ек дейді. Атадан мал қалғанша талғасын дейді. Сол себепті қазіргі президентіміздің де басты тапсырма беріп отыр. Барлық жергілікті өкілдеріне басты мақсат таза экологияда, таза Қазақстанда өмір сүріп. Қаланың 4 ауданында өткен экологиялық акция алдағы уақытта да жалғасады. Биылдың өзінде 260 мыңнан астам адам қаланы 6 мың тонна қоқыстан тазартты. Рухани Асқар, Арман Ақшабаев, Хабар 24.